Отель десе, жоқ, хом ғой деп қой. Ойбай. Отель. Отель, отель десе, Хом ғой. Отель десе, мен аха, отель десем, а деп жіберейін деп тұрсам, хом деп мына. Да? Адам емессің ғой. Я. Айбай, ойбай. Не, не еще маған қарап, не? Хом депші. Ойбай, ойбай. Амалсыз ана несін көрсеттім мен. Амалсыз телефонды ашып ше. Телефонды ашып адресті көрсеттім ғой. Аха, хом деп. Маған төніп ше. Отель деп неге айтасың? Соның арасында ұрысып. Уф, қаншера, Отельдің қаншера. адресін сұрап қаламын деп Отель. тұрмын, өтірік айтпай ақ қояйық деп тұрмын. Ей, хом деп мені бір хом ғой деп. Ә, ей, тоқтасыншы десем, хом ғой енді төрт бәрі. Ақша, ақшаны көрсет, ақша, ақшаны көрсет деп жатыр деп. Шығар ана, ақша, шығар ананы бәрін шығар. Ол қанша деп сұрап тұр ғой. Соны 2,5 мың доллар деп айта салдым орнына. Полный ақшаны шығарып ше. Кәдімгі. Лелика мен Бөлика сен. Бүкіл доллар екеуміз екі жақта 2,5 мың міне деп сасқаннан ана паспортный столдағы адам. А дей ма? Ол санамайды ғой, ол не. Санамайды ғой негізі. Өлгенім ай, өлгенім ай. Қалай? Неше туристсіңдер, қалай хом деп. Аха. Айтшы, арендовали деп айтшы. Айтсашы, арендовали деп айтшы. Мен арендовали деп айтсашы, домды арендовали. Ля, ана жерде өзі напряг, мынау мына жақтан. Я сасқанымнан Google переводқа арендовали дом на 23 дня деп. А дейді оған. Бізде таңғы сағат 8-ден 17 кетті. Завтрак ішіп отырмыз. Рубрика де, рубрика таңғы сағат 17 деп баста. Улап шулап Лос Анджелеске келдік. Таңғы тамағымызды ішіп отырмыз. Кеше жемадық, акклиматизация болды. Құдайға шүкір, міне. Бізде төбесінде группа бар. Басқа да бөлмеде группа бар. Короче, екеуміз мазасыз, как всегда. Тұрып алдық. Көптеген нәрсе түсіретін боламыз. Бізбен бірге болыңдар. Концерт. Контент дегенді өлтіреміз. Бізде таңғы сағат Не қыл дейді дейсің? Сіздер де біз сияқты екенсіздер ғой, сондайға тап болатын дейді. Біз одан Ақша туралы айтқанда ма? Иә, біз одан зорына тап боламыз. Одан зорына Айтпаймыз. тап боламыз ғой біз бәріміз. Бәріміз адамбыз ғой. Сіздер де шатасыздар ма, анау мынау дейді. Енді шатаспағанда, айналайын. Сен қандай, тура біз сондай ғой. Жарайды, міне. Көптен күткен хом. В общем, таңғы сағат 8. Апаң рубрикасы өзінде, менің көзімде. Таңғы асымызды ішіп отырмыз. Мына хоммен таныстыратын боламыз. Ана жерде бір орыс ханшайым бар. Күшті. Міне, хомның директоры осы кісі. Айтам, әлі бар қызықтар ғой, кеше басы ғана. Одан кейін де талай қызықтар болған еще. Мынау, в общем, кешегі айтқан хом ғой. Гостиницаға барасыңдар ма десе, жоқ, хом, хом деп. Айтпай қойса да болады ғой сол. Сол одан кейін ол хом дегеннен адрес көрсетіп, анау мынау сұрақ сұрақ көбейіп кетті де, давление көтерілді. Міне, Лос Анджелестің әдемі көшелерінің бірі. Мынау хом, дом. Лос Анджелес көшелерінің бірінде, тура ана баяғыда кинолардан көрсетеді ғой, сол вайб қой, короче. Үйлерінің қазір мына жерге, көшеге түсіп кеттік біз, мына жерге, торговый центрге барамыз, күшті күшті нәрселер көрсетеміз. Апым қасымда. болып келе жатыр. Действительно, басқа, басқаша. Адамдардың тұрмыс тіршілігі мүлдем ұқсамайды бізге. Қызық екен. Қазір көреміз, тағы да қызықтар болады. Қайырлы таң! Бізде таңғы 6. Жұмыртқа қайнатып жатыр мамамыз. Топтың 83 2026 март. Қайырлы таң! Сағат 8 қазір. Біз жүріп қайтайық деп, 1-2 километрдай, 1 километр, иә, жүріп. Ауа өте таза. Мұнда қыс қой, бірақ осындай солнечный болып тұрады екен. Жан жақтың бәрі жап жасыл, талдардың бәрі. Осындай тыныш райондамыз. Әуелі Алла, доброе утро, ағайын! Рубрика таң сағат 6:06. Былай Американың таңымен жүгіріп жүремін деп ойламаппын. Мынау деген керемет қой, сұмдық қой. Аллаға шүкір! Барлықтарыңа сәттілік, менімен бірге болыңдар. Бүгін күшті күшті нәрселер түсіремін. Айттым ғой, өзім өзім жасайын деп. Осындай керемет ораза айында ізгі тілектер қабыл болатын айда жақсы бір ойға келіп отырмын. Мына қарқынмен деймін да, Голливудтың бағындырып алмаймын деймін да. А а мынау біздің хомның арт жағы, кіретін арт жағы мынау. Міне, жақындап көрсетейін. Мына түнде жағып қоятын, жылытатындары мынандайлары бар екен. Американың по-своему дамып кеткен де. Бұл жерге кешке отырамыз, демаламыз. Мына жерге анау мынау гриль жасайтын жерлері бар екен. Әдемі. Мынау, міне, бассейн. Әп әдемі. Біреу тұрады иттермен. Good morning, sir.